Сәлем достар, сіздермен бір әдеттегідей доллар кезет арнасы. Бүгін мен сіздерге ісін жаңа бастаған кәсіпкерлерге арналған пайдалы кеңестер жайлы айтатын боламын. Өзінің меншікті бизнесін ашу туралы көп адамдар армандайды. Алайда кез келген бизнес жан-жақты дайындықты талап етеді. Арманыңызды жүзеге асыру үшін барлық тәуекелдерді, жұмсалатын еңбекті және уақыттық ресурстарды бағалау, сондай-ақ барлық міндетті шығындарды есептеу қажет. Дегенмен де өз ісіңізді ашуға бел бусаңыз, неден бастау қажет? Бірінші қадам, бағытыңызды анықтап алыңыз. Ең алдымен қандай іс сіздің қызығушылығыңыз тудыратынын және қандай істі жақсы білетініңіз жөнінде ойланыңыз. Осылайша сіз жаңа идеялар қоса аласыз және ықтимал қателердің алдын аласыз. Сондай-ақ өзіңізді және өз уақытыңызды арнағыңыз келіп отырған бизнесіңізге ұнауға тиіс. Бұл өзіңіздің пайдасына таңдау жасаудың бірден бір себебі. Нарыққа толық мониторинг жүргізіңіз. Сіздің әлеуетті клиенттеріңізді қандай тауарлар немесе көрсетілген қызметтер қызықтыратынын, бәсекелестеріңіз не ұстанатынын және олардың өзіңіздің артықшылығыңызды талдаңыз. Есіңізде болсын, тауарлар немесе көрсетілетін қызметтер құнының нарыққа ең төмен болуы жалғыз артықшылық болмауы тиіс. Ұсынатын өнімнің немесе қызметтердің сапасы жөнінде ұмытпаңыз. Екінші қадам, бизнес жоспар жасаңыз. Егжей-тегжейлі бизнес жоспар құрыңыз. Онда сіз көрсететін қызметтер немесе өндіретін, сататын тауарлар, бастапқыда капитал көрсетілуге, көрсетілетін қызметтер немесе өнімдер нарығының талдауы болуы тиіс. Сіз көрсететін қызметтер немесе өндіретін тауарлардың бәсекеге қабілеттілігі, артықшылығы неде, оны сату арналары қандай, алдағы уақыттағы шығындар және тағы да басқаларды анықтап алыңыз. Егер сіз бизнесті жаңадан бастаған болсаңыз, сізге арнайы үй-жай қажет болғанша үйден жұмыс істеуді қарастырыңыз. Осылайша сіз үй-жай жиһаз, көлік және де тағы да басқа жалдау ақысын үнемдейсіз. Үшінші қадам, бастапқы капитал табыңыз. Бизнесті алғаш ашқан кезде кредит алмауға, оның орнына қарызға ақша алып, аз да болса бизнесті өз ақшаңызбен бастауға тырысыңыз. Кез келген бизнесті бастағанда тәуекелге барасыз. Егер бастаған ісіңіз сіз ойлағандай болмаса, оны тоқтатқаныңыз жөн. Себебі кредиттік міндеттемелерді айлап, тіпті жылдар бойы төлеуге тура келеді. Алайда егер бизнесіңізді бастауға шешім қабылдасаңыз, онда шағын бизнесті қолдауға арналған мемлекеттік бағдарламаларды, гранттар, конкурстар, жеңілдіктер және ісін жаңа бастаған кәсіпкерлерге арналған мемлекеттік субсидияларды, әлеуетті инвесторларды тарту мүмкіндігін немесе ұжымдық қаржыландыруды қарастырыңыз. Соңғы екі нұсқада келешекте орын алуы мүмкін түсініспеушілікті болдырмау үшін бизнеске инвесторлардың үлесін бірден анықтап алуы қажет. Төртінші қадам, бизнесіңізді тіркеңіз. Шағын бизнесіңізді ашу үшін дара кәсіпкер ретінде тіркелу жеткілікті. Бұл мәртебе ісін жаңа бастағандарға қолайлы. Себебі оны тіркеуде қажет болса тарату да оңай. Дара кәсіпкер мәртебесі өз ісімен заңды түрде айналысуға және салықтарды адал есептеу және төлегенде одан пайда алуға құқық береді. Дара кәсіпкер тіркеу қызметін толығымен автоматтандырылған. Сіз Елесенс.кз порталы арқылы онлайн өтім бересіз. Лицензияларды, яғни бекітілген салық органын таңдап, дара кәсіпкер атауын, мекен-жайын, қызмет түрін туралы мәліметтерді көрсете отырып, өтінішті толтырасыз және салық салу режимдерінің бірін таңдаңыз. Бесінші қадам, бизнесіңізді алға жылжытыңыз. Сіздің идеяңыз іс жүзінде өзін көрсетті. Сіз бірінші пайда таптыңыз. Тауарларды жеткізуге немесе қызмет көрсетуге тиімді шарттар жасадыңыз. Бизнесіңізді белсенді түрде дамытып, жетілдіретін кез келді. Клиенттерді көбірек тарту үшін бизнесті сауатты жылжыту қажет. Контентке назар аударыңыз. Сіздің өніміңіз кімге арналғанын талдаңыз және олардың негізінде жарнама стратегиясын дайындаңыз. Бастау үшін танымал сайттар, көрнекті жарнамалар арқылы онлайн сатылымдарды бастаңыз. Содан кейін өз брендіңізді веб-сайтыңызда және әлеуметтік желілерде алға жылжытыңыз.
жарнамалық науқандарды іске қосу, жаңа сатып алушыларды тарту және сіздің клиенттік базаңызды құру үшін өте маңызды. Алтыншы қадам. Бизнесті сақтандыру арқылы қорғаңыз. Тауарды тасымалдау кезінде ешкімде оның улануы, бүлінуі, өрт және тағы да басқалары сияқты төтенше жағдайлардың қашан болатынын білмейді. Сіз бизнесіңізді сақтандыру арқылы күтпеген жағдайларға орын алатын тәуекелдерді азайта аласыз. Бүгінгі күні сақтандыру компаниялары нақты бизнесіңіздің ерекшелігіне қарай бөлінген сақтандыру өнімдерінің сан алуан түрін ұсынады. Өзіңізге жауапкершілікті сақтандыру сияқты оңтайлы жолын таңдаңыз. Жетінші қадам. Бизнесті дамытыңыз. Мұнымен тоқтамаңыз. Сіздің жобаңыз сәтті болып, айналымдағы қаражат көбейе түсті. Анағұрлым ірі аренаға шығу туралы ойлауға уақыт келді. Мысалы, сіз әйелдерге арналған киімдер сатасыз. Неге әйелдерге арналған қосымша түр жинақтарын немесе балаларға арналған өнімдерді сатылымға қоспасқа? Немесе сіз консалтингтік қызмет көрсету саласында жұмыс жасайсыз. Онда осы салада көрсетілген қызметтер тізімін кеңейтіңіз. Достар, осымен видеомыз өз мәресіне жетті. Сіздерге пайдалы ақпаратты бере алдым деп ойлаймын. Менің арнамнан басқа да пайдалы ақпараттарды көре аласыздар. Сіздермен бірге болған доллар KZ арнасы. Видео ұнаса, сіздерге пайдалы болса, арнаға тіркеліп, лайк басып мені қолдап қойыңыздар. Әр қазақ бай қуатты болсын. Келесі кездескенше.